Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалық студияда Алмат Хамид, сурда отырмада Айкүл Жұмаш қызы. Бүгінгі хабарда көрейміз. Жұмыспен қамтудың жол картасы жұмыс үстінде. Мемлекеттік бастама аясында биыл 1 220 000 қазақстандық еңбекпен қамтылады. Барлық бөлінген қаражат экономика жұмыс істеуі тиіс. Талдықорғанда төтенше жағдайда да құрылыс қызып тұр. Биыл 3 бірдей әлеуметтік нысан тұрғындар игілігіне беріледі. Бұндай бассейн Қазақстанның аумағында жоқ. Құны құрылыс құны 11 миллиардтан аса тұрады. Онлайн саяхат. Облыста жеңістің 75 жылдығына арналған мәдени шаралар онлайн өткізіліп жатыр. Шарамыздың мақсаты ерлікпен қаза тапқан біздің ата-бабаларымыздың рухтарына бас ию. Жұмыспен қамтудың жол картасы жұмыс үстінде. Мемлекеттік бастама аясында 1 220 000 қазақстандық еңбекпен қамтылады. Өңірлерде жол жөнде ауысумен қамту, тұрғын үй коммуналдық нысандарды ретке келтіру үшін 6500 жоба әзірленген. Іске асырылу барысы бүгін үкімет отырысында пысықталды. Жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 іске қосылғалы 2 айға жуықтады. Бірнеше жоба жүзеге асырыла бастады. Ел бойынша 10 000 адам жұмысқа орналасып үлгерді. Тағы 255 000 жаңа жұмыс орны құрылады. Халықтың табыс көзін арттыратын ауыл шаруашылығы басымдық осыған беріліп отыр. Облыстарда жер суару кешендері жаңартылады, суармалы жер көлемі ұлғаяды. Егін егіп мал ұстаған ағайынның мүмкіндігі кеңеймек. Тозған ауылдардың да тірлігі жанданып, жол, ауызсу, мектеп, балабақша салынады. Жол картасы шеңберінде 80 жаңа білім беру ошақтары соғылмақ. Ол өз кезегінде апатты және 3 маусымды мектептер мәселесін шешуге, ауылдағы балалар үшін білім алуға қол жетімділігін қамтуға, мұғалімдерге 7000 жаңа жұмыс орындарын ашуға мүмкіндігін береді. Өз кезегінде жаңа отбасылық дәрігерлік амбулаториялар, емханалар ауылды елді мекендегі халықтың денсаулығын жақсартуға, медициналық сақтандыру жүйесін жетілдіруге, ауылда жерде дәрігер мамандарды тұрақты жұмыспен қамтуға ықпал етеді. Министр мәлімдемесінен соң үкімет басшысы өңірлерді тыңдады. Жол картасын іске асыруда Шығыс Қазақстан, Жамбыл, Алматы облыстары көш бастап тұр. Жетісулықтар жұмысын Амандық Баталов баяндап берді. Өңірде 977 жоба әзірленген, бүгінге 365-мен келісімшарт жасалды. Жалпы жылдық жоспар 23 000 тұрғынды тұрақты жұмысқа орналастыру. Ал нысандар бойынша елді мекендерде 5 дәрігерлік амбулатория салынады, 34 мектеп күрделі жөндеуден өтеді. Ауыл жағдайын жақсарту шаралары тек болған емес. 10,5 000 астам орындық 7 мектеп, 53 елді мекендерде сумен жабдықтау сапасы жасарылады. 220 елді мекенде 500 шақырым жол жөнделеді. Қазіргі уақытта 175 жоба бойынша 2397 жұмыс орны құрылды. Оның ішінде жұмыспен қамту орталығы арқылы 1198 адам жұмысқа орналасты. Қазіргі күні бірқатар өңірде 1265 жобамен жұмыс басталып кетті. Барлығы 6506 жоба. 2410 республикалық бюджет есебінен іске асырылады. Қазынадан қаражат бөлінген, бүгінге мемлекеттік сатып алу конкурстары аяқталып, мердігерлері белгіленді. Берілген қаржы аз емес, сондықтан Асқар Мамин облыс әкімдеріне тиімді жұмсап, нәтиже көрсетулерін тапсырды. Барлық бөлінген қаражат экономика жұмыс істеуі тиіс. Екінші, барлық мемлекеттік органдар жұмыспен қамту бойынша жоспарланған көрсеткіштерге қол жеткізуді қамтамасыз етсін. Үшінші, Еңбек министрлігі жұмыспен қамту жол картасын, сондай ақ тұрақты жұмыс орындарын құру және халықты жұмысқа орналастыру тұрғысынан басқа да мемлекеттік бағдарламалардың іске асырылу барысына күн сайын мониторинг жүргізсін. Мұнан соң үкімет отырысында оңтүстіктегі тасқын жағдайы талқыланды. Бүгінгі дерек бойынша 5 бірдей елді мекенді су басқан, тағы жетеуінде қауіп бар. 30 000 астам адам қауіпсіз жерге көшіріліпті. Зардап шеккен тұрғындарға тиісті көмек көрсетіледі, деді премьер. Кәмшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Биыл Талдықорғанда бірнеше жаңа нысан қолданысқа беріледі. Облыс орталығының тұрғындары 3 бірдей әлеуметтік нысанның ашылуына куә болмақ. Толықтырып тілші Әмина Құдайберген тарқатады.
Талдықорғандықтар қаладағы су спорты кешенінің ашылуын асыға күтуде. Облыс орталығы үшін олимпиадалық бассейн өзгеше нысан болмақ. Оның ерекшелігі тек қана сәулеттік келбетінде ғана емес, сонымен қатар жабдықталуында. Кешен аумағында үш бассейн салынған: жүзу, секіру және мүмкіндігі шектеулі адамдар үшін. Әмбебап ғимарат жүзу, су аэробикасы, су добы, синхронды жүзу, оқу-жаттығу сабақтарына, сондай-ақ халықаралық деңгейдегі жарыстарға арналған. Екінші деңгейлі күмбез астына 600-ге дейін көрермен сият. Құрылыс алаңы 9000 шаршы метр. Қазақстан Республикасы Су спорты Федерациясы құрылыстың барлық кезеңдерінде үнемі кеңес беріп отырады. Бұндай бассейн Қазақстанның аумағында жоқ. Құрылыс құны 11 миллиардтан аса тұрады. Конструкциялық құрылысы толығымен аяқталды десек болады. Қазір ішкі сыртқа әрлеу жұмыстары, қосымша жұмыстары жүріп жатыр. Негізгі нысанның пайдалану берілу уақыты 2021 жылдың қаңтар-ақпан айларында. Биыл қолданысқа берілуі тиіс жобаның бірі Қаратал шағын ауданындағы 288 орындық студенттік жатақхана. Ғимарат заманауи құрылыс және әрлеу әдістерін қолдана отырып салынған. Орталық толық аяқталған, тек абаттандыру жұмыстары ғана қалды. Мамырдың 2-ші 10-күндігінде пайдалануға берілмек. Работа сейчас на этапе завершения. Қазір жұмыс бітуге таяды. 80% аяқталды. Ғимараттың ішкі бөлігі 100% дайын. Жиһаз әкеліп, сабақ сыныптарын жабдықтадық. Мекеме іші толықтай дайын. Үш ауысымды мектеп өңірдегі өзекті мәселе. Халық санының өсуімен жылда туындайды. Шешімі мектеп салу. Биыл бұл проблеманы жоюда 23 нысан бой көтермек. Ол үшін 42 миллиард теңге қаржы қарастырылған. 3 школы в Елисском районе. Леде үш мектеп Еңбекші Қазақ, Жамбыл, Қарасай аудандары мен Талдықорған қаласында бір мектептен салынады. Бұл нысандар 1500 орындық 6 мектеп, Талдықорғандағы 1200 орындық. Ол Ынтымақ ауылында бой көтереді. Облыс орталығында тағы да бір жаңа саябақ ел игілігіне берілмек. Онда қалпына келтіру жұмыстары тәмәм. Коммунальник паркі қала тұрғындарының өтініші бойынша барынша сақталған. Қайта жаңғырту жұмыстарына сай жасыл желектерді егу қоры едәуір ұлғайтылды. Демалыс аймағының жаңартылған аумағында суару жүйесі, жаяу жүргіншілер жолы, орындықтар, шамдар, көркем және сәндік элементтер, велосипед жолы бар. Саябақ құрылыс жұмыстарына бөлінген қаражат көлемі 174,8 миллион болып анықталған. Қазіргі күні 102 миллион игерілді. Енді ағымдағы жылдың 20 мамырында осы саябақты толық іске қосып, тұрғындардың қуанышына өтісіп береміз деп ойлаймыз. Елдегі төтенше жағдай облыстың құрылыс саласына кер әсер еткен жоқ. Жоспарлы жұмыс жүйелі атқарылуда. Жауапты мамандар барлық нысан уақытылы қолданысқа беріледі дейді. Әмина Құдайберген, Евгения Присяжная, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы. Қашықтықтан оқытуды қалай ұйымдастыру керек? Облыстық білім басқармасының басшысы аудан қалалардағы ұстаздармен онлайн сұхбат өткізді. Майгүл Тілеутайқызы мұғалімдердің білімін арттыруды ортаға салды. Әдістемелік нұсқаулық бойынша жұмыс істеу жолдарын талқылады. Жалпы онлайн жүздесуге 12 ауданнан 800 ұстаз қатысты. Олар білім бөлімінің мамандарымен пікір алмасып, оқушыларға білім беру барысындағы әдістермен бөлісті. Сондай-ақ шара аясында педагогтардың алға қойған мақсат жолындағы жетістіктер айтылды. Математика пәнінің қиын сабақтарының пәндерінің бірі сол себептерден. Енді ең бірінші қиындықтар болады жаңа сабақ өткен кезде, өйткені бізде оқушылар дәстүрлі сабақ кезінде оқушы мұғалімді көріп үйренген. Енді мен өзім жалпы ол проблеманың бәрін видео конференциялар арқылы өткізіп, және де ол конференцияларға кейбір оқушылар толық кіре алмаған жағдайда сол конференцияны белгілі бағдарламалармен жазып, YouTube ресурсына жүктеп, содан кейін ссылкаларын жіберіп жатырмын. Ол жерде осы қашықтықтан оқытудың барысы туралы, яғни ол қалай іс жүзінде жүзеге асырылып жатыр, педагогтар қандай қиыншылықтарға тап болып жатыр, ол кісілердің осы қашықтықтан білім беру үрдісін жетілдіру үшін қандай ұсыныстары бар, сол төңірегінде жаңағы сөз қозғалып, педагогтарды толғандырған сұрақтар болса, сол сұрақтарға жауап берілуде. Біз біргеміз акциясын облыстық мәслихат депутаттары да қолдайды. Жамбыл ауданынан сайланған доктор-гүл Өмірқұлқызы да игі істен сырт қалған жоқ. Өлкедегі аз қамтылған 30 отбасына көмек беріп, қиын шақта көппен бірге екенін көрсетті.
Ұзақ жыл денсаулық сақтау саласында тер төккен ардақты дәрігер аты жаман індеттің көпке салар салмағын жақсы біледі. Сондықтан ерікті жастармен бірлесіп, Рамазан айында ізгі амал жасады. Онымен май, күрішпен шай, бермешелмен қанат сияқты жалпы құны 400 мың теңгені құрайтын азық түлік сатып алып, 30 қорап дайындады. Әрбірін мұқтаж жандарға таратпақ ниетпен. Облыстық мәслихатының депутаты ретінде, облыстық Нұр Отан фракциясының мүшесі ретінде бүгін 30 отбасына өзімнің атымнан көмегімді берейін деп отырмын. Мына медицина қызметкерлеріне, құқық қорғау қызметкерлеріне, журналистерге, осы алық шепте жүрген азаматтардың барлықтарына күш қуат тілейміз. Біз халықпен біргеміз. Ләззат Рахышева Ұзынағаш ауылының тұрғыны, жолдасы карантин басталғалы Алматыдағы жұмысына бара алмай қалған. Содан бері жеті балалы отбасы әлеуметтік жәрдемақымен күн көріп келеді. Әрине, қысқажып күрмеуге келмейді. Әйткенмен осындай қиын сәтте қамқорлық жасаған халық қалаулысына көп балалы отбасының алғысы зор. Мен осы Ұзынағаш ауылында тұрамын. Жеті балам бар. Ораза айында осы алғысым шексіз көмек беріп жатқанына. Осы қиындықты бірге жеңеміз. Қайырымдылық ізгі іс. Бұл амалды ақындар мен батырлар еліндегі облыстық және аудандық мәслихат депутаттары жиі жасайды. Бірнеше мәрте жергілікті кәсіпкерлермен бірлесіп, жүйелі түрде қайырымдылық шараларын ұйымдастырған. Аудандық Нұр Отан партиясының ұйымдастыруыменен бүгінгі төтенше жағдай жарияланғанға бері бүгінгі күнге 485 отбасына көмек көрсетілді. Бұл жұмыс ары қарай жалғастырыла береді деп ойлаймын. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Талдықорғанда екі ғасыр куәгері Николай Богданов тұрады. Ұлы Отан соғысының ардагері, жасы 100-ге таяса да әлі тың, өзі жүріп тұрады, асында өз әзірлейді. Ол Ұлы Отан соғысында отқа түскен көзі тірі облыс орталығындағы 13-тің бірі. Николай Богданов 94 жаста, Алтай өлкесінде туғанымен 74 жылдан бері Талдықорған тұрғыны. Екі баласынан 3 немере, 3 шөбересі бар. Дегенмен қария қазір жалғыз тұрады. Жары өмірден озған, ал балалары жырақта, Ресей жерінде. Десе де ардагердің Қазақстаннан кеткісі жоқ. Это вторая родина моя. Қазақстан менің екінші отаным. Себебі мен мұнда 46 жылдан бері Талдықорғанда тұрамын. Ешқайда кетпедім. Кетпеймін де. Қазақстан халқы бауырмал, қиын кезде бір-біріне қолдау білдіреді. Соғыс ардагері 17 жасында майданға өз еркімен аттанған. Алғашында жас сарбаз Ашинскіде миномет ротасы сапында оқу жаттығудан өтеді. 3 айдан кейін 3-ші Белоруссия майданында соғысады. Кеңес одағының маршалы қолбасшы Васильевскийдің басшылығымен Минскіні азат етуге де қатысады. Түсірілім барысында соғыс ардагері ұрыс даласындағы қиын сәттерді де еске алды. При больших бомбардировке плакали. Үлкен майдан алдында жыладым. Шын сөзім, тіпті мама деп айқайладым. Өте қорқынышты болды. Минск деген майданда адам шығын өте көп болды. Тек 20-30% ғана аман қалдық. Сұрапыл майданда Николай Богданов ауыр жарақат алған. Ал кеудесіндегі мына бірінші дәрежелі отан соғысы ерен еңбегі үшін төсбелгілері сол майдандағы ерлігі үшін, ел үшін егесті, елге оралды, қос ғасырға куә болды. Енді ел жұртымен жеңістің 75 жылдығына жетсем дейді. Меруерт Қыдырбайқызы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Бейбіт күнді сыйлағандар ерлігі мәңгі жырлана бермек. Елдегі төтенше жағдайға байланысты жеңіс күнін атап өту Жетісуда онлайн өткізіліп жатыр. Кітапханаларда соғыс жылдарында арналған кітаптар қойылып, музей көрмелерде тақырыптық туындылар ұйымдастырылуда. Күтумен өткен ғұмыр, кенеп бетіндегі қартананың күйін осылай оқуға болар. Сұм соғыс ұлын жарын ұрлаған. Әйтсе де үміттен берік сезім жоқ. Сағыныштың сары табы қартананың әдемі жүзін торлады. Теріңдей орнығып, жүрегіне салмағын салды. Бұл талдықорғандық кәсіпқой суретші Айдар Асқаровтың ауыр естелігі. Көркемөнер галереясында жеңіс күніне орайластырылған көрмеге қойылыпты. Бұл ғана емес, мұнда қылқалам шеберлерінің 30 еңбегі де бар. Кәсіпқой суретшілерінің туындыларынан жинақтаған көрме ашып отырмыз. Онлайн режимінде туындылар енді баталдық жанрда жазылған, инсталляциялық жұмыстары бар.
және портрет жанрлы жазылған. Шарамыздың мақсаты ерлікпен қаза тапқан біздің ата-бабаларымыздың рухтарына бас ию, ерліктеріне бас ию. 1941-1945 жылдардағы сұм соғыстың қасіреті ауыр. Ел үшін сын сағатта қазақ арулары да қолына қару алды. Осылайша олар тек ошақ қасының қорғаушысы ғана емес, отанында қорғай алар батыр екенін дәлелдей түсті. Аталмыш көрме сол жау жүректердің өмірінен хабар береді. Мосин винтовкасы. Бұл винтовка Ресей империясы кезінде әскерлердің жаңғы қару ретінде енгізілген, бірақ кейіннен Ұлы Отан соғысы жылдарына дейін қолданылған. Бұлардың да жаңғы түп нұсқа экспонаттар, сондықтан да құнды жәдігерлердің бірі болып табылады. Бұл Мұхамеджан Тынышбаев атындағы облыстық тарихи өлкетану музейіндегі екінші дүниежүзілік соғыста қолданылған көне жәдігердің бірі. Орталық қабырғасында майданға тікелей қатысты 250 экспонат сақтаулы. Олардың ішінде қару-жарақтар, оқ-дәрілер, әскери киімдермен қатар архивтік құжаттар, фотоматериалдар бар. Соңғысы 80-ші жылдары әкелініпті. Ең құндысы соғыс алаңынан келген мына қанды сиямен жазылған жауынгерлер хаттары. Әрбір қарпінде отанға, отбасыға деген ыстық сағын қимас сезім бар. Жетісу жерінен Ұлы Отан соғысына қатысқан ардагерлеріміздің ерліктері туралы кеңінен насихаттау жұмысы барысында жасалған көрмеге 200-ден аса экспонаттар қойылды. Бұл экспонаттар жерлестеріміздің құжаттары, медаль, ордендері, экспонаттардың 150-і негізгі қорға жатады. Ұлы Отан соғысына 1 миллионнан аса қазақстандық қатысты. Олардың ұрыс даласында көрсеткен ерліктері аңызға айналған. Азапты жолдың ауыр тармақтары мына том-том кітаптардың парағында сақтаулы. Сарбаз жүрген ауыр жол жайлы туындылар жеңіс күніне орай бір қатарға тізілді. Сәкен Сейфуллин атындағы облыстық кітапханада Ұлы Отан соғысына қатысты 200-ге тарта шығарма бар. Жақында кітап сөрелері тағы бір майдан жайлы кітаппен толықпақ. Ерліктің даңқы, елдің нарқы атты жаңа кітап таныстырылымы жоспарлануда. Ол бізде онлайн түрінде өткізіледі. Ол кітапта біздің осы Жетісудың Ұлы Отан соғысына қатысқан ардагерлер туралы жинақ. Сұрапыл соғыстың аяқталғанына биыл 75 жыл. Ұлы жеңісті ұмытпайтынымыз секілді қанды қырғыннан қалған қасіретте оған қатысқан жауынгерлер ерлігі де ешқашан ұмытылмайды. Ол халық жадында мәңгі жасайды. Амина Құдайберген, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы, Талдықорған. Алматы облысында карантин режимі кезең-кезеңмен жеңілдетіліп, спорттық ойындар өткізілуге рұқсат берілді. Тек спорттық жарыстар көрерменсіз өтеді. Сондай-ақ облыстың бас санитарының қаулысына сәйкес тұрғындар енді көшеде емін-еркін жүре алады. Осындай мәлімдемеден кейін таңмен таласа, таза ауада жаттығу жасап, жүгіруге шыққан тұрғындар саны артты. Кермеге тартылу, барларға жаттығу жасау Қыдырбек Нұрмұхамбетов үшін түгемес, қиналмайды. 70-ге келсе де спортшы күніне 2 сағатын жаттығуға арнайды. Таңертең кемі 5-6 шақырым жүгіреді. Жүрегі сыр берген ата тек осы жаттығудың арқасында рахаттанып демаламын дейді. Төтенше жағдайға байланысты соңғы 2 ай спорттан қол үзгені болмаса, 10 жылдан бері спортта серік етіп келеді. Үкіметтің қойған талабын орындап үйімізде отырдық. Шығайда шықпадық. Енді кішкене мына адамдар кішкене босаңсып, көздері жетіп, мына талдықорғандықтардың солар спортпен айналысуға қазір бәрі жаппай шығып жатыр өзі ақырын-ақырын. Келешекте бүткіл халық сол спортпен айналысса екен деп өзім тілеймін солардың. Спорт денсаулықтың кепілі. Облыста карантин режимі жеңілдетілгеннен кейін көшеге шығып жүгіріп жаттығу жасайтындар қарасы көбейген. Олардың айтуынша ең алдымен жүгірмес бұрын жайғана жүрген дұрыс, себебі таңертең немесе кешке жүру денені бір қалыпта ұстап жүрек ауруларының алдын алады. Мен жүгіргелі 3 жылдан асып кетті. Күнде ертеңгісін жүгіремін, обливание жасаймын, суық су төбеме суық су құямын. Не істеймін, үйден шықпай отырмыз карантин деп, сонымен жүгіріп жүрміз. Бұл енді жастарға үлгі болсын деп ойлаймын. Спорт мамандардың айтуынша қандай да бір спортты бастау қиынға түседі. Тек алғашқы күндері ерік жігерді жиып бастап кетсе болғаны, кейін әдетке айналады. Рахат Рахымжанов, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы, Талдықорған. Қадірменді көрермен, бүгінге айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен келер күні эфирде қауышамыз. Амандықтарыңызды тілеймін.